Таңертең оянғанда айнадағы бейнеңізді танымай қалған кездеріңіз болды ма? Көз астындағы ісік пен қапшықтар тек шаршағанның немесе кешке көп су ішкеннің белгісі емес. Кейде бұл ағзаның көмек сұрап айғайлаған дабылы болуы әбден мүмкін. Бүгінгі видеода біз көздің ісінуі қай кезде қауіпті, ал қай кезде шұғыл дәрігерге жүгіну керектігін айтамыз. Бүйрек, жүрек, тіпті қалқанша безінің жасырын ауруларын көз арқылы қалай тануға болады. Соңына дейін көріңіз, бұл ақпарат сіздің денсаулығыңызды сақтап қалуы әбден мүмкін. Бүйрек жұмысының бұзылуы. Көз астындағы ісіктің ең бірінші күдіктісі ол бүйрек. Бүйрек ағзадағы артық сұйықтық пен тұзды шығаруда жауапты. Егер бүйрек жұмысы баяуласа, сұйықтық жұмсақ тіндерге жиналады. Ең жұмсақ тін біздің қабағымыз. Бүйрек ісігінің басты белгісі ол таңертең пайда болып, кешке қарай тарап кетеді. Егер ісікпен бірге бел ауырса немесе зәр шығару өзгерсе, бұл шұғыл терапевт немесе неврологқа көріну керек деген сөз. Жүрек қан тамырлары. Егер бүйрек ісігі таңертең шықса, жүрек ісігі көбіне кешке қарай білінеді. Бірақ жүрек жеткіліксіздігі кезінде қан айналымы баяулап, таңертең де көз айналасында ісік қалуы әбден мүмкін. Бұл жағдайда ісік көбіне тыныс алудың қиындауымен және жүректің қағуымен қатар жүреді. Бұл өте қауіпті белгі, оны елемеуге мүлдем болмайды. Кейде көздің ісінуімен гормондар кінәлі. Гипотиреоз, яғни қалқанша безінің белсенділігі төмендегенде ағзада зат алмасу баяулайды. Бұл кезде ісік тек көз астында емес, бүкіл бетте пайда болады және ол тығыз болады, яғни саусақпен басқанда ізі бірден кетпейді. Егер ісікпен бірге шашыңыз түсіп, үнемі тоңып, ұйқышыл болсаңыз, эндокринологқа баруыңыз қажет. Күнделікті қателіктер, аллергия және тұз. Әрине, әрқашан себеп ауруда емес. Кейде біз өзімізде кінәліміз. Тұзды тағам, кешке жеген бір тілім тұздалған балық 1,5 литр суды ағзада ұстап тұра алады. Дұрыс ұйықтамау, тым аласа немесе тым биік жастық қан мен лимфа айналымын бұзады. Ұйықтар алдында бетті жумау немесе тым майлы крем жағу қабақтың ісінуіне әкеледі. Жастықтың мамығына немесе жаңа ұнтаққа аллергияңыз болуы әбден мүмкін. Қалай құтылуға болады? Егер бұл ауру емес, жай ғана уақытша ісік болса, оны тез кетірудің жолдары: суық компресс, мұзды суға малынған мақта немесе суық қасықты көздің үстіне 2 минут қойыңыз. Лимфодренаждық массаж. Көз айналасын саусақ ұшымен жеңіл соққылап, шетке қарай сипаңыз. Су балансы. Бір қызығы, ағза су жетіспегенде суды ішке жинай бастайды. Сондықтан күні бойы таза су ішуді ұмытпаңыз. Есіңізде болсын, көз астындағы ісік бұл жай ғана косметикалық ақау емес, ол ағзаның ішкі жағдайының көрсеткіші. Егер ісік үнемі қайталанса, анализ тапсырып, мамандарға көрінгеніңіз абзал. Сізді таңертең ісік бола ма? Онымен қалай күресесіз? Төменге пікір жаза кетіңіз. Видео пайдалы болса, лайк басып, арнамызға жазылыңыз. Денсаулығыңыз өз қолыңызда.